Назарларыңызда информбюро. Қазақстандық 4000-нан астам саяхатшы қазір өзге мемлекеттерде жүр. Оларда елге қайтару үшін кезектен тыс 17 әуе рейс ұйымдастырылды. Бұл туралы медициналық қызмет сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті хабарлады. Ал саяхат агенттіктері шарттарымыз бұзылып, шаш етектен шығынға батудамыз. Үкімет туризм саласына қолдау көрсетпесе, банкротқа ұшыраймыз ба деп алаңдап отыр. Алғашқы борт күні кеше Үндістанның Гоа аралына жөнелтілген. Бүгін Алматыға аталмыш жерден 235 адам оралады. Тағы әлемнің 13 елінде 4000-нан астам отандасымыз жүр. Ал наурыздың 2-сінде елге оралудан бас тартқан Испаниядағы қазақстандық студенттер Мадрид, Мәскеу, Алматы бағытында ұшақпен Қазақстанға ертен қайтатын болды. Олар әлеуметтік желілерге жергілікті тұрғындар тарапынан буллингке тап болғандарын жазғаннан кейін өздері білім алып жүрген оқу орны тәлімгерлерге билет алып берген. Ал Таиландта жүрген саяхатшылар демалысымыз тыныш өтуде, ешқандай дүрбелең жоқ деген видео жолдаған. Обстановка в Таиланде отличная, спокойная, отдыхающих очень много. Люди купаются, отдыхают, никакой напряженности. Ал жоспарлаған демалыс іске аспай қалған туристер отандық саяхат агенттіктерінің кеңірдегінен алып, ақшаларын кері қайтаруды талап етіп жатқан көрінеді. Серіктестеріміздің алдында міндеттемелеріміз орындалмады. Алдын ала броньдап қойылған ұшақтағы орындар, қонақ үйлерге тапсырыс шығыны, қаражат конвертациясы мен ұсталатын комиссиялардың барлығы мойнымызға мініп жатыр. Үкімет тарапынан туризм нарығына қолдау көрсетілмесе, банкротқа ұшыраймыз деп налып отыр турагенттіктер. Поддержать каким образом? Екінші деңгейлі банктер арқылы, ұлттық банкке үндеу арқылы, үстеме пайызсыз, төлем мерзімін ұзарта отырып, несиелендіру жүргізілсе жыл соңына дейін. Бұл мәңгіге жалғаспайды, біз жұмысымызды жалғап кетеміз, бірақ бұл саланы ұстап қалу үшін қолдау қажет. Мінбелерден біз әуе билеттерінің қонақ үйлердің құнын 100% қайтаруымыз керек деген сөздер айтылды. Қазіргі кезде бұл біздің қолымыздан келмейді. Саяхат операторлары, ательерлер сияқты қызмет жеткізушілер бар. Оларға келісімге сай барлық төлемдер жасап қойдық. Сондықтан барлық тапсырыстардың күшін жоя алмаймыз. Шаш етектен шығынға батқан саяхат агенттіктері тұрғындарымыздың демалыстарын карантин мен төтенше жағдай аяқталар уақытқа ауыстырып жатқандарын айтады. Алайда коронавирусқа қатысты ахуал қашан тұрақталатынын ешкім дөп басып айта алмайды. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, информбюро, Алматы.